Жылыту маусымындағы қауіпсіздік сіздің және жақындарыңыздың өмірінің басты кепілі. Соңғы уақытта еліміздің кейбір өңірлерінде газ желілеріндегі ақауларға байланысты оқыс оқиғалар тіркелуде. Осыған байланысты Төле би ауданы әкімдігі, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі, газ және тұрғын үй инспекциясы аудан аумағында қауіпсіздікке қатысты жедел хабарландыру жұмыстарын күшейтті. Қала ішінде ірі баннерлер ілініп, тұрғындарға арнайы үндеу жариялануда. Төле би ауданы бойынша газбен қамтылған тұрғын үйлерді бақылау, профилактикалық шараларды жүргізу, қауіпсіздік ережелерін түсіндіру және төтенше жағдайлардың алдын алу бағытында арнайы жоспарлар әзірленіп іске асырылуда. Жылыту маусымында бөлім халықпен тікелей кездесіп, жиі рейдтік жұмыстар ұйымдастырып, газды дұрыс пайдалану жөнінде кеңестер беруде. Жылыту маусымының кезінде қазіргі кезде жалпы газға және өрт қауіпсіздігінің қатаң талап қойылып жатыр. Осы талапқа сәйкес барлық осы аудан тұрғындары өздеріңіздің үйлеріңіздегі газ құрылғыларын дұрыс қолдану, газ құрылғыларындағы орын алған ақаулар жағдайлар болатын болса, дереу шұғыл түрде газ мекемелеріне және газ инспекциясына хабарласу жұмыстарын жүргізулеріңізді сұраймыз. Сонымен қатар, мынау қазіргі кезде біздің тұрғын үй комиссиясы, Төле би ауданының әкімі Еркеғали Амантайұлының арнайы бекіткен іс-шара жоспарына сәйкес жұмыс топтар құрылған. Осы жұмыс топтар аудан аумағындағы 55 елді мекендерді аралау, газ қауіпсіздігін қамтамасыз ету, газ құрылғыларын дұрыс қолдану және де газдан орын алған жағдайларды алдын алу мақсатында тиісті түсіндірме жұмыстарын жүргізу. Өзіміздің орталық көшелердің бойына қала аумағындағы билбордтар ілу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Мамандардың айтуынша, үйде газ иісі сезілген жағдайда ешқандай электр құрылғысын қоспау қажет. Сонымен қатар дүкендерде сатылып жатқан газ иісін автоматты түрде сезіп белгі беретін арнайы құрылғыларды орнату ұсынылуда. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшысы Серғазы Дәулетбекұлы Қалдыбаев алдағы уақытта Төле би ауданы бойынша әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға газ иісін анықтайтын сигналды құрылғыларды тегін беру жоспарланып отырғандығын айтты. Төле би ауданы бойынша жалпы бізде 55 елді мекен бар. 55 елді мекеннің барлығы орталықтанған газ құбырымен қамтамасыз етілді. Ол яғни соңғы бізде 7 елді мекен болатын. Қасқасу ауыл округіндегі 4 елді мекен, Қоғалы елді мекеніндегі 4 елді мекен. Оған 2020 мен 23 жылдары құрылысы жүргізіліп, 2023 жылдың соңғы Қасқасу елді округінде желтоқсан айында газ іске қосып пайдалануға берілді. Қазір жалпы Төле би ауданы бойынша 22.345 абоненттің бәрі газбен қамтылған. Сақтансаң сақтаймын деген сөз бекер емес. Газ жүйесін қолданғанда ұқыптылық таныту, үйден шыққанда жабуды ұмытпау және де балаларды абай болуға үйрету әрбір тұрғынның басты маңызды міндеті. Аудан әкімдігі, газ инспекциясы мамандары және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі басшылығы қауіпсіздік насихатын жүйелі түрде жүргізіп, тұрғындарға қажетті ақпарат кеңестер беруді жалғастыра бермек. Ұлдархан Уәлиханқызы, Ерболат Кенже, Сақ ақпараты.